Солтүстік Қазақстан облысында шекаралық бақылау бөлімшесінің бастығы қылмыстық топ құрып, 2 айдың ішінде 1 миллион 800 мың теңге көлемінде пара алған. Әскери қызметті бизнеске айналдырған қылмыскерлер сәуір айында қолға түсіп, қылмыстық іс қозғалды. Капитан шеніндегі офицер қарамағындағы 2 бақылаушы шекарадан өтетін еңбек мигранттарынан 500 теңге, ал жүк машиналарын өткізу үшін 15 мың теңге пара алып өткен. Айтқанына көнбегендердің құжаттарын рәсімдеуді ұзаққа созып, қысым көрсеткен. Осылайша заңсыз табыс көзін тауып, 2 ай бойына жүйелі түрде пара алып отырған. Қарамағындағы сенімді адамдарға шекарадан өткізу барысында белгілі бір мөлшерде ақша алып отыру туралы тапсырма берген. Кейін қаражатты бөліп алып отырған. Пайданың тең жартысын шекаралық бақылау бөлімшесінің басшысы өзі алған. Қазір бұл іс бойынша қылмыстық іс аяқталды.